Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Бүгін біздің қонақта медицина ғылымының докторы, медицина 40 жыл тәжірибесі бар Уатхан Сайфуллин. Мен оқыған университетім қазіргі Қытай Халық Республикасы Суар деп қояды, Шинжаң автономды районы Шинжаң медицина университеті деген бар. Үлкен соның медицина факультетін бітіріп, кейіннен Қытай мемлекеттік стипендиясымен Жапонияның Токио университеттегі университетте 9 жылдай оқуда болдым, ғылым докторлығын қорғадым. Ары қарай оның артынан постдокторлық зерттеулермен шұғылданып, қан қысым ол тек қазақтарға ғана тән ауру емес. Бірақ қазақтарда, қазақ халқында көп екені рас. Екіншіден, қан қысымының өзі жалпы ғылым жөнінен айтқан екі түрге бөлінеді. Біреуі бірінші реттік, яғни дербес қан қысымы, екінші біреуі белгілі бір аурулардың себебінен болатын екінші реттік қан қысымы дейді. Біздің 50-ден асқан адамдарда қазақта қан қысымының көбейгені рас. Оның бірнеше түрлі себептері бар. Біріншіден, біздің қазақ халқының тағам мәдениетіне тікелей қатысты бар. Біз енді етті, майды көп жейтін халықпыз. Екіншіден, қазақтың дәстүрлі ұлттық тағамдарына тән емес тағамдар. Мәселен, бұрын қазақтар қантты көп жемеген. Сондықтан осы екі түрлі фактор біріккеннен кейін организмдегі семіруді пайда қылады. Ал қандағы глюкозаның көтерілуін пайда қылады. Қандағы майлардың көтерілуін, яғни гиперлипидемия деген аурулар пайда қылады. Бұрында өзінде белгілі деңгейде фамилиалдық, мысалы қан қысымының жоғарылығына бейімді адамдарда бұндай ауруға оңай шалдығады. Фамилиялық дегеніміз генетикалық ауру деп айтады. Ал неге бір адамдар қан қысымы мысалы 160-180-ден көтерілсе сезбейді, жақсы жүре береді. Ал біреуінде 110-ға көтерілсе басын көтере алмай жатып қалады. Неге сезімталдығы түрлі болады? Бұл жаңағы жеке адамдардың қысымға болған сезімталдығының ұқсамастығынан болады. Дұрыс айтасың. Көптеген адамдарда мысалы қан қысымы көтерілген кезде басым ауырды, екі шекем ауырды, құлағым шуылдады, басым деген меңзең болып кетті дейді. Бұл жақсы нәрсе. Жалпы давление қан қысымы көтерілген кезде бастың ауырғаны өте жақсы сигнал. Ол сенің 40-тан, кейбіреулер 40-тан өткен, немесе 130-дан өткенде, немесе 150-ден өткен кезде басым меңзең болып ауырып кетті. Бұл өте жақсы сигнал. Демек, қан қысымы көтерілген кезде саған жақсы сигнал өткен дереу, дәрішпесең болмайды, байқа деген. Ал кейбір адамдар жаңағы өзің айтқан сияқты қан қысымы 150, 180, тіпті кейбіреулер 200-ге кірсе де менің басым ешқандай ауырмайды дейді. Бұндай адамдар ең қауіпті. Инсульт инфаркт. Бұндай адамдарда инсульт инфаркт болудың мүмкіншілігі жаңағы қан қысымы көтерілген кезде оңай сезетін адамдармен салыстырғанда әлден неше есе артық болуы мүмкін. Сондықтан адамда бір қолында қан қысымы, екі қолында қан қысымы сәл-сәл екі түрлі болады. Ол неге олай болады? Кейбіреуінде даже арасы көп болды. 20-ға айырмашылық береді. Бұны бар ғой, былай айтуға болады. Екі білектен өлшеген кезде әртүрлі болуы, оның бірінші себебі қан қысымын өлшейтін сол жаңағы тонометрдің жұмыс істеу механизміне байланысты нәрсе. Сен құлақпен механикалық түрде өлшесең, оның дәлдігі анадан сәл жоғары болады. Анау өзі компьютер арқылы, чип арқылы сезіп тұр ғой. Бұл бірінші жағдай. Екінші жағдай, адамда екі білектегі өлшенген қан қысымының бірдей шығуы мүмкін емес. Өте бір сирек кездеседі. Ол міндетті түрде екі түрлі шығады. Бұл жаңағы аппараттың қызмет істеу механизміне де байланысты. Бұл мүмкін, және екі білектегі қан қысымының айырмашылығынан да болуы мүмкін. Екі білекті өлшеу маңызды ма? Жалпы маңызды бар ма? Мен жеке басым екі білекті тең өлшеймін. Себебі екі білекті тең өлшегенде үш рет өлшеу керек тура. Біріншісі, мысалы, оң жағын өлшесең, көптеген жағдайларда қазір автоматты тонометрлермен өлшесең, бірінші өлшеген қан қысымың жоғары шығады. Неге? Бұның себебі мен былай ойлап жүрмін. Мысалы, ақ халат ауруы дейтін ауру болады. Білесің ғой, дәрігерлерді көрген кезде, ақ халатты көрген кезде өзінен өзі бір ішінен қобалжып өстіп кететін, бұл кәдімгі ғылыми термин бұл. Мүмкін сол жерін қандай да бір адам болмаса дәрігердің алдына келгенде сескеніп қалады ғой. Ақ халатты киіп отырғанда сол сезім қаншалықты мен
күдіктеме қаншалықты жақсы отырмын, көңіл күйім, тыныш отырмын дегенмен қолын созып дәрігердің тонометрімен өлшей бастаған кезде ол жүрегі мүмкін азырақ көңіл күйі басқаша болуы мүмкін. Сондықтан бірінші өлшеген қан қысымы жалпы менің қазірге дейінгі тәжірибемде жоғары шығады. Сосын екінші рет өлшесек, анау қан қысымын көргеннен кейін адам үйірілеседі ғой білмеймін. Сәл төмендейді. Екінші рет барып қайтадан оң жағын өлшейтін болса, сол жағынан бірдей шығады. Мен әзір сондықтан да міндетті де өстіп өлшемеймін. Бұл бірінші нәрсе. Екінші, екі жақтағы қан қысымын екі білектен тең өлшеудің өте бір маңызды жағдайы, кейбір адамдарда артериялардың ішінде атеросклероз болып, соның себебінен қан тамырлары жіңішкерсе, мысалы, осы сол қол немесе оң қолдағы артериялардың белгілі бір фрагментінде, онда сол жердегі қан қысымы төмен болады. Мен саған екі мысал айтайын. Осыдан 3 жылдың алдында маған Шығыс Қазақстаннан бір апай келді. Және сонымен екі жақтағы қан қысымын өлшедім. Өлшесем, оң жақтағы қан қысымы соншалықты төмен, ал сол жағы соншалықты жоқ. 3 рет, 4 рет. Сосын ол кісі менен ем алған сол бір 7 күннің ішінде, әр күн өлшедім, әр күн сондай болды. Содан мен айттым, апай, сіз барып екі білегіңіздегі қан тамырының ангиограмма жасатыңыз. Неге дейді, сіз менің айтқаным бойынша жасатыңызшы деп, осы Алматыда қайсы бір больницаға барып жасатқан екен, мына бұғананың астындағы артериясы бітеліп қапты көбі. Бір жағынан. Содан барып анықталды. Әсіресе жас үлкен адамдарда екі жағы, екі білектегі қан қысымын өлшеу өте маңызды нәрсе. Ол бірінші мысал. Екіншісі осы күні кеше ғана бір жігіт келді, оң қолы былай суық тиіп, бізде болған кезде ревматизмнен былай жазылмай өстіп, жартылай ғана ашылатын болып қалған, былай келмей ауырады. Соны емдеу барысында мен мына жерден өлшейміз ғой, білектің жоғарғы білектің екі жағын өлшесем, мына жақтағы білектің қан қысымы сол жағымен салыстырғанда 25 миллиметр сынап бағанасы деңгейінде жоғары тұр. Стабилді. Бұл не деген сөз десе, осы мына жаңағы ауру болған, яғни артрит болған осы шынтақтың ішіндегі артериялардың бір деңгейінде қысылу бар деген сөз. Сондықтан мен жерде қысылса, біз төмен жағында қысылса, бұнда жоғары болады. Сондықтан мен айттым, оған айттым, сен барып ангиограмма жасат. Сондықтан мен айтарым біздің дәрігер кәсіптестерімізге амал бар, 50-ден өткен қариялардың қан қысымын өлшеуге уақытыңыз болса, амал бар, екі жақты өлшеу керек, оның үстіне 3 рет өлшеу керек. Жақсы, рахмет. Енді осы халқымызға, қан қысымымен шалдыратын халқымызға қандай тамақ жеуді кеңес бересіз? Қандай тамақ жеуді және қандай тамақ жемеуді? Енді ол тағам туралы айтуға тура келсе, біздің Қазақстанда ана Төрегелді Шарманов деген ағамыз бастаған тағамтану институты бар, небір ғалымдардың мықты тұжырымдары бар. Жалпы менің бір байқағаным, қазақтарға сен мына тағамды же, мына тағамды жеме деп ақыл айту өте қиын сияқты. Себебі біздің ұлттық тағам мәдениетіміз біз айтқан, біз армандаған тағамға жақын келе қоймайды оңайлықпен. Ең мықтағанда қымыз саумақ ішеміз. Әйтпесе соғым соймайтын қазақ бар ма? Өлі жағдай келсе күздік, көктемдік, қыста қыстық соғым деп бөліп сойып алады. 360 күн демесе де етсіз қазақ тамақ жемейді ғой. Батыс елдерде мысалы Еуропаларда, Жапонияларда шоқ тамақтың етсіз болып кетуі ол жалпы бір қиын нәрсе емес. Оның үстіне бізде теңіз өнімдері жоқ қой. Сондықтан, егер қолдан келсе, мүмкін болса, жұмасына бір рет балық жеуді әдеттендірсек. Жұмасына бір рет. Себебі балықтың құрамында көп қанықпаған май қышқылы дейтін май қышқылы бар. Соның ішінде омега-3, омега-6, омега-9 дейміз. Бұның ішінде омега-3 деген мен омега-6 май қышқылдары
организмге кіргеннен кейін ол шеткі ткандердегі тұнбаға түсіп қалған немесе шеткі ткандерде артық жүрген холестериндермен байланысып соны шеткі ткандерден бауырға алып келеді. Сөйтіп бауырда оларды холестерин тотықтырып өт қышқылына айналдырып организмнен шығарып тастайды. Сондықтан ол организмдегі атеросклеростың алдын алуға өте қолайлы нәрсе. Сондықтан сол балық майының өзін тауып жей алмасақ та жұмасына бір рет балықты тұтынып тұру ол меніңше өте жақсы нәрсе. Екінші жағдай, енді бұрынғы қазақи өмірден қазіргі енді заманауи өмірден де кейбір нәрселер қолдан келеді. Көкөністерді көп пайдалану керек. Ол көкөністердің мынаны жеу керек, мынаны жемеу керек дейміз, бәрі бола береді. Көкөністің кез келгенін жей беру керек, көбірек тұтыну керек. Сосын амалы бар, майды азырақ тұтыну керек. Себебі ондағы айтатын себебіміз бұрынғы қазақтар ат үстінде жүреді. Минус 30 градуста атқа мініп шапқылап жүрген кезде оған күшті энергия керек қой. Ал енді қазір біз қабатты үйде отырмыз ғой. Саған энергияның не керек? Туалеттің өз үйдің ішінде. Жұмысқа отырып барасың, жұмысқа отырасың. Сондықтан бізде артық энергия тұр ғой. Біздің қабылдаған энергиямызбен көп, ал шығаратын энергиямыз өте аз. Энергия қаншалық организмде жиналады екен, ол ең алдымен, ең соңында қалған энергияның барлығы май болып жинала береді. Ал май болып жиналады екен, енді оның зиянын барлық көпшілікке түсіндіріп отырудың қажеті жоқ. Сондықтан жеміс жидектерді көбірек жеуді ұсыныс етеміз. Өсімдік майларын көбірек пайдалануды. Бірақ өсімдік майларын көбірек пайдалану дегенде өсімдік майларымен қуырған тамақты азырақ жеу керек. Себебі өсімдік майларының құрамындағы көп қанықпаған май қышқылдары жоғары температурада бұзылса, одан улы зат шығады. Сондықтан оның зияны жаңағы қойдың құйрық майын жегеннен нешесі зиян болып шығады. Сондықтан амал бар, өсімдік майларымен өте көп қуырылған тағамдарды азырақ жеуді ұсыныс етеміз. Одан гөрі егер қуыратын болсаң, айтар едім мен, қойдың құйрық майынан қуыр. Анадан гөрі саған пайдалы болады. Себебі онда көп улы зат шықпайды. Қойдың құйрық майында немесе өсімдік майларында, әсіресе қойда қанықпаған май, қаныққан май қышқылдары өте көп. Ол көп жоғары температурада ондай улы заттар түзіп кетпейді, өте көп бұзылып кетпейді. Және тағы бір қосатын жайт, қазақтар кешкі асқа отырса, кемінде 5 жыл шай ішеді. Шайдың орнында кофеин бар. Бұл қаншалықты дұрыс? Бұл енді шай жалпы енді қазақтың табиғатына сіңген ұлттық тағамының бірі деп айтуға. Шайды біз тапқырламасақ та, ол біздің өмірімізде шай болмаса бұл. Шайдың организмге тигізетін оншалық көп зияны жоқ. Бірақ артық ішсең, оның да зияны бар. Мәселен, шайды артық ішсең, кофеин асқазандағы темірді 2 валенттен 3 валентке тотықтырып жібереді. 3 валенттік темір ішекке сіңірілмейді. Сондықтан шайды көп ішкен адамдарды темір жетіспейтін анемия келіп шығуы мүмкін. Ол бір жағдай. Екіншісі, шайды көп ішкен адамдарда қазақтар асқазанның қыжылдап, астомасына батыпты деп көп айтады ғой біздің шал кемпірлер. Ондағы айтылатын себеп ол кофеин асқазанның қабырғалық клеткаларына стимул жасап, ашқыл орын, яғни тұз қышқылының секрециясын күшейтеді. Ал тұз қышқыл деген не екен, оны енді барлық адам біледі. Ол асқазанға болмаса болмайды, артық болса және болмайтын зат. Ол асқазанда жаңа эрозияны, ойық жараларды келтіріп шығару мүмкін. Үшіншіден, шайды көп ішсеңіз, кеште ұйқыңыз қашады. Ұйқы қашқаннан кейін ол вегетативті нервтерге әсер етеді. Мидың қырқысты қабаты арқылы ол бараттан асқазанға стимул жасайды. Сөйтіп асқазанда өзін білмеген жағдайда асқазанның перисталтикасын, асқазандағы майда тамырлардың спазмын келтіріп шығару мүмкін. Содан барып асқазанның эрозияны келтіріп шығару мүмкін. Ұйқы дегенге есіме түсіп отыр. Осы көп қорылдайтын адамдар, оларда да бұл қорылдағанның өзі қан қысымына әсер етеді, иә? Әсер етеді. Ол өте үлкен әсер. Сондай бір ғылыми термин бар. Түндік ұйқыдағы ұйықтау кезіндегі тыныстың уақытша тоқтау синдромы дейтін. Кейбір адам қорылдап барып, тыныш жатып барып, біраз уақыттан кейін барып қайтадан терең дем алып барып, бір адам осындай қорылдайтын адам. Бұл бір ауру.
Бұның алдын алу керек. Бұндай адамдарда инфаркт болуы, яғни тұншық қарапайым сөз бар, тұншығып өліп кетудің мүмкіншілігі әбден бар. Сондықтан оған қазіргі заманда бір аппарат бар, кішкентай, соны қолдану керек. Тыныс алып, мына кірген ауаны реттеп отыратын, әсіресе таңдай бар ғой. Таңдайдың алды қатты болады, арт жағы жұмсақ болады. Сол жұмсақ таңдай түнде жатқан кезде босап аппараттағы жоқ болады. Сондықтан жаңағы сол аппаратты қолданса, ана таңдайдың, жұмсақ таңдайдың жұтқыншақ неменені толқаның аузын жауып қалуын алдын алады. Жаңағындай инфаркт болатын, немесе түнде жатып, арқай кетіп қапты дейтін адамдар көп қой, онда осыны ойбай кешетінде таңертең оянбай қалды деген. Осындай жағдайлар болып, соның алдын алады. Соны мен ұсыныс етер едім, сонда өте қатты қорылайтын адамдар сол аппаратты тауып пайдаланған жөн. Бұл аппарат қайдан алса бұл? Бұл енді Жапонда да бар, Қытайда да бар, барлық елдерде де көп бұл. Қазір кішкентай ғана түнде аузыңа маска сияқты қойып жатасың, судың ішінен ауа келіп, оны келіп тұрады. Қарапайым әдіс. Бұл көп. Және осы бізде қымыз, саумал өте пайдалы дейді. Ал осы қымыз, саумал біздер қан қысымына әсер ете ме? Қымыз дәрі емес. Ол қазақ халқының, былай үлкен масштабта айтатын болса, түркі халықтарының жақсы сүйсініп ішетін сусыны. Ал саумалмен қандай айырмашылығы бар? Спирттік ашу процесс арқылы ол жерде алкоголь пайда болады. Қарапайым түгендегі алкоголь қан қысымын көтереді. Ал қымыз көтермей ме? Көтереді. Демек, саумал ішкен дұрыс. Енді саумал ішкен әрине дұрыс. Енді соңында қандай асқынуларға алып келеді, соны айтсаңыз, жаңағы инфаркт, инсульт, одан басқа қандай инфаркт, инсультқа шалдыратын адамдар қайсысы көбінесе қатерлі топта, осы жалпы асқыну жайлы айтсақ. Қан қысымының ең үлкен келтіріп шығаратын зияны ол